Бір бірімізге мейірім кетіп бара жатыр, бір бірімізге намыс кетіп бара жатыр, біздің бірлігіміз кетіп бара жатыр. Енді мен білмеймін, бұның қандай, бұның Алладан ниет, мен Алладан да тілеймін. Бірде мен де таусыламын. Жаңағы әлеуметтік желі, ол жаңағы айтып отқан кісілердің артынан миллиондап халық тұр, соларға сеніп отыр, солардың соңынан еріп отыр, бірақ қарапайым шындықтарды айта алмайды да, өйткені байлаулы. Вот күніге қарным ашады ғой менің де, құтқармасақ мен өзім кетіп бара жатыр балам. Менің 10 бала шағам бар, мен оны кімге тастап кетемін, қандай заманға тастап кетемін? Вот алаңдататыны сол. Бірақ қарын аштыратыны біздің қара халықтың сол өтіріктің соңынан еріп алғаны да. Қазір мен кейде шошимын, жаңа сен айтқандай, күніге шошимын. Біз бір ақырғы күнмен өмір сүріп жатқан сияқтымыз. Иә, бір күн. Бір күндік өмір. Өйткені біз ертеңімізді, біздің бабаларымыз ертеңін ойлады ғой. Менің, мысалы, бала кезімдегі нелер, әңгімелер менің балаларыма түс сияқты.